Барлықтарыңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге дәмі өте керемет, ауызда еритін, үш қана заттан жасалатын, өте оңай муравейниктің рецептімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, және менің YouTube арнама тіркеліп, жанында тұрған қоңырауша белгісін белгілеп қойды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттары ұн, жұмыртқа және сары май және аздап разрыхитель керек. Алдымен ұнымызды еліктен өткіземіз. Және де достар, рецепті төменге видеоның астына писанияға жазып қалдырамын. Сары майымыз бен ұнымызды осылай теркадан өткіземіз. Сары майларыңыз бөлме температурасында болу керек. Мендегі сары май ол 72%-тық шедраэлета майы. Одан соң қолымызбен осылай ұнменен сары майымызды араластырамыз. Песочный болып шығады. Және де араластырып болғаннан кейін аз ғантайғана, яғни қасықтың ұшымен разрыхитель қосамыз. Одан соң үстіне 2 жұмыртқамызды қосамыз. Жұмыртқаның формасы менде қатты үлкен емес, орташа жұмыртқа. Жақсылап осындай жұмыртқаның барлығын араластырып қамыр илейміз. Қамырымыз қатты немесе қатты жұмсақта болмайды, яғни орташа болып шығады. Одан соң осылай қолымызбен ұзынырақ етіп, яғни тез қату үшін осылай жіңішкелеу етіп екіге бөліп аламыз да, таза пакетімізге салып, 1-1,5 сағатқа морозильникке салып қоямыз. Неке қамырымыз дайын болды, дайын болғаннан кейін осылай теркадан өткіземіз. Қамырларын жақсылап қатса, морозильникте осылай теркадан, яғни үккіштің көзіне өтуі де оңай болады. Барлығын осылай өткізіп аламыз. Және де достар, 180 градуста мен осы қамырым қоңыр ренге келгенше пісіріп алдым, яғни 30-35 минутта. Менің пешім әсел пеш болғандықтан температураны онша ұстамайды, сондықтан ең төменгі градусқа қоямын. Сіздер өздеріңіздің пештеріңіздің жағдайына қарап температураны бақылаңыздар. Осындай қоңыр ренге келгенше пісіріп алыңыздар. Шетіндегі қатты күйгендерін қоспай қойсаңыздар болады. Осылай қолымызбен үгітіп аламыз. Өзі де оп-оңай үгітіледі, өйткені песочный болып шығады қамыры. Қатты майдалап үгітсеңіздер болады, яғни ол өздеріңіздің қалауларыңызға қарай. Барлығын үгітіп болғаннан кейін үстіне аздап қасықтың осындай ұшымен мак қосамыз. Одан кейін осында варёный сгущёнкамызды қосамыз. Мендегі ішіндегі жарты ғана банка болған, сол жартысы жеткілікті. Кәдімгі сгущёнка қоссаңыздар да болады. Барлығын араластырып аламыз. Және де формасын әртүрлі етіп істесеңіздер болады. Осындай ыдысты бірінші ішін сулап алдым таза сумен, одан кейін муравейнигімізді қасықпен осылай тығыздап басып, қаттырақ басып, қазір осыны тарелкамызға төңкеріп аламыз. Суға ішін сулап қойсаңыздар, ішіндегі муравейниктің түсуі де оңай болады. Неке аударып аламыз осылай. Дайын муравейнигімізді мен холодильникке бір түнге қалдырып қойдым. Сонда тығыздалып қататын болады сгущенкасы. Неке муравейник таңда осылай дайын болып тұрды. Өте дәмді, шайға міндетті түрде жасап көріңіздер. Ауызда еритін, дәмі өте керемет болып шығады. Ең бастысы, қол жетімді ғана заттардан оп-оңай жасалынады. Видео ұнаған болса, достар, лайк басып комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де менің YouTube арнама тіркеліп қойыңыздар. Алдағы уақытта сіздерге өзімнің әр түрлі керемет рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Барлықтарыңызға рахмет, назар қойып тыңдағандарыңызға.